Сәлем, сәлем, достар. Арнамызға қош келдіңіздер. Сіздермен тағы да Айдын. Бүгінгі шығарылым Наркескен арнасына арналатын болады. Яғни арнама. Бүгін бір айта кетерлік оқиға болып отыр. Айтуға тұрарлық оқиға болып отыр. Ол біздің санымыз, яғни жазушылар саны 101-ге жетті, яғни 100-ден асты. Бұл деген әрине кішігірім бір жетістік, кішігірім бір белес. Яғни біз енді 1000 болмасақ та, 10000 болмасақ та біз 100-біз. Оның өзі де біраз сан, біраз адам. Яғни бұл әр жазушының артында белгілі бір тұлға, белгілі бір кісі тұр. Яғни құрметпен қараймыз бәріне. Сол сіздермен осы 100 адамнан асқаны жайлы видео жасап сонымен бөліскім келген еді. Жалпы өзімнің арнамның ішкі интерфейсімен де таныстырып кеткім келеді. Мысалы сіздер арнаны басқаша көресіздер, мен басқаша көрем, сіздерге кейбір функциялар қол жетімді емес. Мінекей содан бастасақ, мысалы мынау арнаның баптаулары, сізде бұл батырма жоқ, YouTube Analytics жоқ, видео менеджерлер жоқ, қалған бірнеше функциялар сіздерде жоқ. Ал былай айтқанда қалған сіздерге қайсысы қол жетінді, маған да ол да қол жетінді. Енді бірақ бұл жерде айтатындай көп әңгіме жоқ. Мыналарды өзгерте аламын, мерге тағы да басқа арналар қоса аламын дегендей. Солай достар, жалпы баршаңызды 100 адам болуыңызбен құттықтаймын. Алдағы таңда бұдан да санымыз көп болады деп үміттенемін. Сіздерге арнап бірнеше жақсы-жақсы видеолар, кинолар, тағы да басқа сапалы мазмұндағы видеоларды, тағы да басқа өнімдерді салатын боламын. Бізбен бірге болыңыздар. Әлбетте, өкінбейсіздер, оған уәде берем. Және де арнамызда өздеріңізді еркін сезініп, үйлеріңіздегідей сезініп, сұрақтарыңыз болса сұрақтар қойып, ұсыныстар болса ұсыныстарыңызды айтсаңыздар болады. Әлбетте олардың бәріне жауап беруге тырысамыз. Бізбен бірге болыңыздар достар. Соны айтқым келеді. Келесі бейнелерде жүздескенше аман сау болыңыздар.